Теңіз жағалауында ерекше жағажай жұмысын бастады. Екінші жыл есігін ашқан демалыс аймағында мүмкіндігі шектеулі балалар үшін барлық жағдай жасалған. Енді бұл балалар жазғы демалысын осында өткізбек. Толығырақ келесі бейне көрсетілімде. Екінші жыл қатарынан ерекше жағажай жұмысын бастады. Мұнда арбадағы балалардың еркін жүріп тұру үшін ағаш жолдар салынған, ал ең бастысы теңізге түсуге арналған арба. Оның көмегімен балалар суға еркін түсіп, теңіз рахатын сезіне алады. Бұл жерде жаңа коляска жүре алмайтын балдарға, адамдарға арналған. Бұл жерде жаңағы отырғызып, баланы теңізге шейін коляскамен апарып, ішіне суға түсіріп, жаңа айтқандай, ең минимальный жаңағы қиыншылық тудырмайтын жағдайда жасалған. Сосын жаңағы айтқан специализированный үстіне пандустар жасалған, балдар қозғалуға, адамдардың қозғалуға ыңғайлы болсын деп. Аталған жағажайда ақтаулық балалармен қатар мұнайлы ауданының балалары да демалысын өткізе алады. 10 балаға шақталған жағажайда балаларға қарайласатын ата-аналар мен еріктілер де еркін жүре алады. Сонымен қатар балалар мұнда ән айтып, би билеп, уақыттарын тиімді өткізеді. Жаз мезгілінде балаларының осындай мүмкіндікке ие болғанына ата-аналар үшін де қуаныш. Хотелось бы большое спасибо сказать фонду. Луара қорына алғыс айтамын. Ең бастысы балалар көңілді, бізді қуантатын осол. Екінші жыл баламмен келіп тұрмын. Мұнда тек теңізге түсіп қана қоймаймыз, психологтар балалармен жұмыс жасайды. Шахмат, дойбы ойнап, уақытты көңілді өткізеді. Бұл жағажай өткен жылы шілде тамыз айларында 500-ге тарта адамды қабылдаған, олардың 200-і балалар. Ұйымдастырушылар биыл ол көрсеткішті арттыруды көздейді. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Каспи ақпарат.